Саламатсыңдар ма 2 сынып оқушылары? Дүниетанудан 1 және 5 сабақтар аралығын бірге орындайық. 1 сабақ менің отбасым. Отбасы қандай болатынын, отбасының қалай өмір сүретінін білесің. Отбасының құндылығы туралы айтуды үйренесің. Кез келген адамның өз отбасы бар. Отбасы қоғамның бір бөлшегі. Оған бір үйде тұратын ең жақын адамдарың кіретінін сен 1 сыныптан білген болатынсың. Отбасы мүшелерін ата. Отбасымызда атамыз, әжеміз, анамыз, әкеміз, және ағамыз, ініміз, қарындасымыз және сіңліміз отбасы мүшелеріне кіреді екен. Арман інісін киіндіріп екеуі сабаққа бірге барады. Мектептен бірге қайтады. Інісінен бүгінгі күнді қалай өткізгенін сұрап біледі. Кез келген отбасында үлкендер кішілерге қамқорлық көрсетеді, ал кішілер үлкендерге көмектеседі. Осыларды отбасылық құндылықтар деп атайды екенбіз. Көрдіңдер ме балалар? Отбасының ішінде үлкендер кішілерге, ал кішілер үлкендерге көмектесіп, бір-біріне қамқорлық танытып, әрдайым осылай жүреді екен. Жарайсыңдар? Отбасын қажетті азық-түлікпен басқа да керекті нәрселермен қамтамасыз ету үшін үлкендер еңбек етеді, яғни жұмыс жасайды. Отан отбасынан басталады екен. Ал енді мына суреттерге қарайық. Суретте отбасы мүшелері. Бірінші суретте әкесі баласымен доп ойнап жүр, анасы қызымен доп ойнап жүр екен. Ал екінші суретте ауырып қалған анасына баласы су алып келіп, дәрі алып кеп беріп, көмектесіп жүр екен. Үшінші суретте барлығы бірге тамақтанып отыр. Ал төртінші суретте барлығы ауланың жұмыстарын жасап бір-біріне көмектесіп жатыр екен. Бірінші суретті ойын, екінші суретті көмек, үшінші суретті тамақтану, ал төртінші суретті бір-бірлеріне көмектесіп қамқорлық таныту деп айтсақ болады екен. Балалар, жарайсыңдар? 2 сабақ менің ата тегім. Өз ата тегің кімдерден тарайтынын білесің. Өз ата тегіңді таратып айтуды үйренесің. Ата-ана, ата тек бір-біріне мағынасы жақын сөздер. Олар ата сөзінен шығады. Атадан отбасының бірнеше тегі тарайды. Оларды ұрпақ деп атайды. Келесі суретке қарайық. Ағашта ең астында ата әже, одан соң әке ана, ал ең жоғарғысында арман және дәурен бейнеленген. Енді атаға қарайық. Атадан әке тараған, әкеден арман мен дәурен тараған. Яғни атаның ұрпақтары арман мен дәурен. Бұл арман мен дәуреннің ата тек бәйтерегі екен. Жарайсыңдар? Кез келген адам өзінің ата тегін білуі қажет. Біз өз ата-бабамыздан тараған ұрпақпыз. Жас ұрпақ үлкендердің берген тәлім-тәрбиесін санасына сіңіріп өсіреді. Альбомда отбасы мүшелерінің суреттері бар. Онда ата әжелерің өз балаларын қалай тәрбиелегенін еске түсіреді. Отбасы альбомын сенде толықтыр. Көне суреттерді сақтауға тырыс депті. Отбасылық мұрағат әр отбасының ата-бабадан келе жатқан суреттері мен жазбаларының арнайы сақталуы. Әрбір үйде, әрбір отбасыда балалар бұрынғы суреттер, ескі суреттер бар. Олар сол отбасының бұрынғы кездегі, жас кездеріндегі суреттері екен. Жарайсыңдар? Келесі 3 сабақ. Мен және қоғам. Қоғам туралы білесің. Адам мен қоғам арасындағы байланысты оқып үйренесің. Қай жерге барсаң да сенің айналаңда адамдар болады. Үйде туысқандарың, автобуста жолаушылар, мектепте достарың, сыныптастарың мен мұғалімдер. Қала мен ауыл тұрғындарының күнделікті іс-әрекетінде ұқсастықтар көп. Олардың барлығы қоғамды құрайды. Адамдар бірге жұмыс істейді, оқиды, демалады, бір-біріне көмектеседі. Әр адам қоғамның бір бөлшегі болып есептеледі. Адамдар бір-біріне көмектесуі керек. Бұл қоғамдағы адамдардың өзара қарым-қатынасы. Сен 2 сыныпта оқысаң да, айналаңдағы адамдарға көмек көрсетуіңе болады. Сынып, үй, аула және көше тазалығына өз үлесіңді қоса аласың. Адам қоғамға пайда келтіретін іспен айналысуы керек. Әр адам өзінің және басқа адамдардың мүлкіне ұқыптылықпен қарағаны дұрыс. Ол туралы не білесің дейді? Яғни тек өзіміздің емес, басқалардың да затына ұқыптылықпен қарауымыз керек екен.
Келесі суреттерге қараймыз. Сендер күнделікті өмірде кімдердің еңбегіне жүгінесіңдер? Бірінші, бау-бақша өнімдерін теріп жатыр, алмаларды. Яғни көкөністерді өсіріп баптайтын адамдар, жол ережелерін жасаған адамдар, және де наубайханашылар, яғни нан өнімдерін сатып аламыз. Сонымен қатар қоғамдық көліктердің көмегіне жүгінеді екенбіз. Қоғамдық орындарда өзін-өзі дұрыс ұстаудың белгілі бір ережелері болады. Оларды әдептілік ережелері деп атайды. Адамдар қоғамда мынадай әдептілік ережелерін сақтай білуі керек. Өзге адамдармен жақсы қарым-қатынас орната білу. Өзіңді сыйлаған адамға құрмет көрсету. Сен әдепті болудың кейбір ережелерін күнде орындап жүрсің. Қоғамдық көліктерде үлкен адамдарға орын бересің. Қарт адамдардың жолдан өтуіне көмектесесің. Сыныпқа мұғалім кіргенде орныңнан тұрасың. Енді суреттерге қарайық. Балалар қоғамдық орындарда өздерін қалай ұстаған? Бірінші суретте қоғамдық орында балалар шулаған және де телефондарының шамын жаққан, қолайсыздық тудырған басқа адамдарға. Ал екінші суретте үлкен адамға орын бермеген қоғамдық көлікте. Үшінші суретте велосипедті дұрыс айдай алмай, екеуі бір-бірімен соқтығысып қалған екен, қолдарын жарақаттап алған. Ал төртінші суретте қоғамдық көлік суды жолдың шетіне қатты шығып тұрғандықтан ол қыздың үстіне шашып кеткен екен. Міне қоғамдық орындарда балалардың өздерін қалай ұстағанын көрсетіп тұр бізге. Жарайсыңдар. Келесі, сыпайы адам айналасына еш жайсыздық туғызбайды. Ондай адамның мәдениеті жоғары деп есептеледі. Әр адам қоғамның бір мүшесі. Кез келген қоғамның негізгі тәртібі бір-біріне деген құрмет пен сенім екен. Өзіңмен сөйлескен адамды зейін қойып тыңда. Сыпайылық сақта, мейірімді бол. Сөйлескенде айтар ойыңды асықпай, дауысыңды көтермей, анық әрі түсінікті етіп жеткіз. Сыпайы, әдепті, инабатты болу ережелерін үнемі есіңде сақта дейді. Мына суретке қараңдаршы балалар. Қоғамдық көлікте үлкен қарт атаға кішкентай бала орын беріп, сыйластық танытып жатыр екен. Жарайсың. Енді келесі төртінші сабақ. Менің достарым. Достықтың ең бағалы сипаты туралы білетін боласың. Достықтың ең бағалы басты сипатына адамдардың бір-біріне деген сыйластығы, көңіл қалдырмайтын келісімі мен көмегі жатады екен. Ағаш тамырымен, адам досымен мықты. Адал дос еш уақытта досын сатпайды. Ол тіпті сені ренжітпеуге тырысады. Сенім білдіретін досыңа өз басыңдағы қиындықты немесе қуанышыңды айтуға болады. Өйткені сен оған сенесің. Балалар, қалай ойлайсыңдар? Адамды дос болуға мәжбүрлеген дұрыс па? Әрине дұрыс емес. Өйткені әр адам өз еркімен дос болу керек, Жарайсыңдар. Арман туған күніне достарын шақырды. Міне, олар да келді. Суреттегі балалардың бір-бірімен кездескенде қандай сөздер айтты? Досының туған күніне не сыйлар едің? Досыңа қандай тілек айтасың дейді. Бұлар кездескен кезде бір-бірімен құттықтауларын айтты, амандасты бір-бірлерімен. Досының туған күніне не сыйлар едің? Балалар, сендер ойланып көріңдерші, өздерінің достарының туған күніне не сыйлар едіңдер? Және де досыңа қандай тілек айтасың? Ең бірінші денсаулық тілейміз, одан кейін бақыт тілейміз. Өздерің де тілек ойластырып, достарыңа тілеңдер, жақсы ма? Туған күнінде айтасыңдар, сол тілекті жаттап жүріңдер. Жарайсыңдар. Енді суреттерге қарайық. Балалар Арманның үйінде қонақта болғанда қандай ойындар ойнады? Ойынның қандай түрі ұл балаларды қызықтырады? Ал қыз балаларды ше? Енді мына жердегі ойыншықтардың қайсысы ұлдар ойнауға қызығады, ал қайсысын қыздар ойнауға қызығатынын табайық. Бірінші қуыршақ. Қуыршақты әрине қыздар қызығып ойнайды. Екіншісі пазл, бір-бірімен құрастырып. Бұны ұлдар да қыздар да бірге қызығып ойнайды. Одан кейін шахмат, оны да екі жақта бірге қызығып ойнай береді. Және де машина, ол әрине ұлдардың қызығып ойнайтын ойыны екен. Жарайсыңдар балалар.
Келесі 5-ші сабақ адам еңбегі. Еңбектің адам өмірін қалай жақсартатынын білесің. Біз күнделікті өмірде адамдардың еңбекпен жасаған заттарын қолданамыз. Диқандар негізінен жеміс-жидек, көкөніс және басқа ауыл шаруашылығы дақылдарын өсіреді. Малшылар мал бағады. Қалада тұратын адамдар зауытта машине, теледидар, компьютер, тағы басқа тұрмысқа қажетті заттар жасап шығарады екен. Байқасаң, қаншама адам еңбек етеді. Көрдіңдер ме? Енді суреттерге қарайық. Еңбектің түрлерін анықтаңдар дейді. Бірінші суретте бізде егін шаруашылығы, егіндерді жинап жатыр. Ал екінші суретте құмыра жасап жатыр. Саз балшықтан құмыра жасау, яғни оның өзі бір өнер болып саналады. Келесі суретте құрылысшылар. Бұл жерде олардың да еңбектері ең бағаланатын өте қиын жұмыстардың бірі. Және де соңғы суретте сатушы дүкендерде әртүрлі киім болсын, азық-түлік болсын дүкендерде сатушының жұмысы, жарайсыңдар. Еңбек адамына құрметпен қарау керек. Еңбекке бейім болсаң, қатарыңнан кейін болмайсың деген екен. Еңбек түбі зейнет. Мына суреттерге қараңдаршы, бізге әртүрлі мамандықтағы адамдарды беріпті. Әрқайсының еңбегінің өзі бір жұмыс екен. Жарайсыңдар балалар. Келесі. Ал балалар, енді біз өзіңді тексер дегенге келіппіз. Отбасы бір бөлшегі дейді. Сыныптастардың, отбасының, қоғамның, адамның қайсысы болады? Әрине, қоғамның. Отбасы қоғамның бір бөлшегі болып саналады екен. Біз оны бағана атап өттік, Ата-тек дегеніміз не? Ата-тек дегеніміз ұрпақ, Келесі кестеге қарайық. Ол саған мектепте білім береді. Ол адамдардың денсаулығын тексеріп емдейді. Ол нан, тоқаш пісіреді. Енді бізге мына жақтағы мамандықтарды еңбек ететін адамдардың орындарын ауыстырып тастапты. Енді біз бұны табайық, Мектепте білім беретін, әрине, мұғалім. Денсаулығыңды емдейтін, дәрігер. Тоқаш, нан пісіретін наубайшы екен. Жарайсыңдар. Енді отбасын қандай сөзбен сипаттауға болатынын оқып таныс, және де өзің өз пікіріңді қос дейді. Үлкен, шағын, жас, ұйымшыл, көп балалы және еңбекқор. Бұған сыйластық, сүйіспеншілік және бауырмалдық сөздерін қоссақ болады екен балалар. Жарайсыңдар. Келесі Арман мен Ақмарал мектеп газетіне ата-анасының суреттерін әкелді. Арманның анасы тігінші, ал Ақмаралдың әкесі құрылысшы. Олардың қабырға газетінен табыңдар. Басқа адамдар қандай қызмет істейді? Олардың атқаратын қызметі қоғамға қандай пайда әкеледі? Енді Арманның анасын табайық. Ол тігінші. Ол бізде 5-ші суретте орналасқан екен. Тігінші, яғни біздің киімдерімізді, әртүрлі балалардың киімдерін, үлкендердің киімдерін тігіп жасайтын тігінші екен. Ал Ақмаралдың әкесі құрылысшы. Ол 1-ші суретте тұр. Әртүрлі ғимараттарды, үйлерді салатын құрылысшы екен, Жарайсыңдар. Келесі мақал-мәтелдерді оқып, мазмұнын айтып көр. Қайсысы саған маңыздырақ көрінді? Ата бәйтерек, бала жапырақ. Баланың бас ұстазы ата-анасы. Адал дос алтыннан қымбат. Дос деп сынамай сыр айтпа, достың да досы бар дейді. Көрдіңдер ме? Әртүрлі мақалдар беріпті. Бұның ішінде ең маңыздырағы ата бәйтерек, бала жапырақ. Баланың бас ұстазы ата-анасы. Және де дос туралы да маңызды мақал-мәтелдер деп санасақ болады екен. Жарайсыңдар балалар. Мені жоғалтып алмас үшін каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңдар. Сау болыңдар.